Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Пришахтинск ауданы тұрғындарының жарылған кәріз суының иісінен берекелер кетіп отыр. Ал пәтер иелері кооперативі болса, мәселені шешуге асығар емес. Не сантехнический, не по водопроводу, не ремонт подъезда. Главный щитовая. Облыстық прокуратураның қолдауымен мемлекеттік мекемелердегі заңгерлерді оқыту бойынша тиімді өкілеттік атты семинар өткізілді. 5 күндік курста мамандарды оқытып, тест алынады және сертификат беріледі. Қарағандылық мектеп оқушыларының кезекті тобы Экспо 2017 халықаралық көрмесін тамашалау үшін Елордаға аттанды. Бұл жолы нөмірі 76 орта мектептің 45 оқушысы әлем көрсеткен айтулы шараға қатысып, болашақтың энергиясымен танысатын болады. Пришахтинск ауданы тұрғындарының жарылған кәріз суының иісінен берекелер кетіп отыр. Осыдан бір ай бұрын болған апаттан жағымсыз иіс 5 қабатты тұрғын үйге әп-сәтте тараған. Пәтер иелері кооперативі болса, мәселені шешуге асығар емес. Они вот чистили. Тұрғын үйдегі кәріз құбыры жарылғалы бері жертөле маңайы масамен өзге жәндіктерге толған. Халық бұл азапқа бір айдан бері төзіп келеміз дейді. Алғашында пәтер иелері кооперативі лас суды сорғызғанмен жағымсыз иісті толықтай жоя алмаған. Енді жұрт кәріз қалдықтары ішіп отырған суға араласып кетеме деп қауіптенеді. Бізде подвалда су ағып отыр, тағы канализация. Келіңіз, көріңіз дедім. Бұл келді, көрді, тазылады. Бірақ екі жұмыс келгенде қолдарында құрғана, сымғана, не перчатка жоқ. Құрқ, алақамен боқты, ана канализацияны елдің несін кім ұстайды, ешкім ұстамайды. Тұрғындар жарылған кәріз құбырды пәтер иелері кооперативінің ауыстыруға асықпағанына наразы. Сөздерінше, бір айдан бері коммуналдық қызмет мамандарда қарасын көрсеткен жоқ. Ал кооператив төрайымы тіпті ұялы телефонға да жауап бермейді дейді. Не сантехнический, не по водопроводу, не ремонт подъезда, электросчетчик, главная щитовая. Если вдруг что-то начинается, неполадки, идут делать наши мужчины. Пәтер иелері кооперативі кәріз құбырын толықтай ауыстыра алмайтындарын айтады. Өйткені құбырдың жарты бөлігіне тұрғындардың өзі жауапты екен. Яғни жөндеу жұмыстарына халық ақшаны өз қалтасынан шығармаса, жағымсыз иістен арылмайды деп отыр. Біз мына шұңқырдан бастап жертөлеге дейінгі бөлікті ғана ауыстырып бере аламыз. Қалғанына адамдар өздері ақша жинау керек. Жұмыстар жуық арада басталады. Кооператив төрайымы халық тұтынатын суға еш қауіп төнбейді деп сендірді. Ондай жағдай орын алса, жұқпалы аурулар тарап кетер еді дейді. Сөзінше бұл кәріздің тозығы жеткен. 1950 жылдары салынған құбырды тазартып шығу үшін көп уақыт керек. Мирамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық прокуратураның қолдауымен мемлекеттік мекемелердегі заңгерлерді оқыту бойынша тиімді өкілеттілік атты семинар өткізілді. 5 күндік курста мамандар оқытып, тест алынады және сертификат беріледі. Өткен жылы сотқа жіберілген 1000-ға тарта азаматтық істің 300-ге жуығы дұрыс атқарылмаған. Аталмыш шара сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және сотқа жіберілетін істерде кемшіліктерді болдырмау мақсатында ұйымдастырылды. Бүгінгі семинарға 47 маман қатысты. Түрлі мекемелердегі азаматтық істер енді осы мамандарға жүктеледі. Еркебұлан Шарибеков ветеринария басқармасынан келген. Заңгер болып 5 жыл қызмет атқарған. Енді өмірдегі тәжірибесімен қосымша алған білімін алдағы уақытта пайдаланбақ. Біз шағым түсіру керек болсақ, жаңағы мысалға ТО-ИПО ұтып алған кезде, соны уақытылы ерімді жаңағы осы іске жаңағы арызды шағымды беру үшін. Яғни осылардың уақыттарын асырып алмау үшін. Көптеген мекемелерде мемлекеттік сатылымға тапсырыс бергенде ол істер толық орындалмай сотқа жүгінеді. Сондай ақ түрлі мекемелердің сотқа жіберілетін істері уақытында дұрыс атқарылмайды. Сот барысындағы даулы мәселелерде заңгерлердің сауатсыздығынан мемлекеттік мекемелер шығынға да батып жатады. 5 күндік курста прокурорлар, судьялар және мемлекеттік қызметкерлер департаменті мамандары осынау олқылықтардың алдын алу мақсатында дәріс өткізеді. Қарағанды облыстық прокуратурасы бойынша жоба бойынша біраз қорытындылар жасалды.
талдау жасалды. Талдау нәтижесі бойынша мыңдаған азаматтық істер қаралып, ол бойынша 300-ден аса кемшіліктер анықталды. Осы кемшіліктер бойынша бүгінгінде жаңа реестрге енгізіліп, ол бойынша жаңағы жоба аясында осы кемшіліктердің барлығы түзету үшін бүгін сол дәріс мәселесі болды. Шара аясында заңгерлердің сауаттылығымен қоса сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары да қарастырылады. Ол мамандар мекемедегі істердің барлығын заң аясында орындауға атсалысады. Заңгерлерді оқыту курсы республика деңгейінде ұйымдастырылуда. Жаңабек Нарыф, Марат Күлтенов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық мектеп оқушыларының кезекті тобы Экспо 2017 халықаралық көрмесін тамашалау үшін Елордаға аттанды. Бұл жолы нөмір 76 орта мектептің 45 оқушысы әлем көрсеткен айтулы шараға қатысып, болашақтың энергиясымен танысатын болады. Балалардың жазғы демалыстарында естен кетпес естелік сыйлайтын сапарда қалалық әкімдік Қазақмыс корпорациясын демеушілігімен жүзеге асырып отыр. Осылай деп ұрандатқан оқушылар бүгінгі күндерін сергітетін флешмоб билеуден бастады. Бойларында күш жігерлері тұнып тұрған жастар болашақтың энергиясымен жақынырақ танысуға асық. Барлығы дерлік ең алдымен халықаралық көрменің символына айналған Нұрәлем павильонына кіріп, сфераның 8 қабатын толық аралап шығуды көздеп отыр. Жансая мәдениет болашақтың энергиясымен жақсы таныс. Күн қуаты тақырыбында ғылыми жоба жасаған мектеп оқушысы көрмеден кейін зерттеу жұмысына деген қызығушылығы арта түсетініне сенімді. Қарағанды қаласының әкімдігіне көптен көп рахмет. Бұл Экспо 2017 көрмесі қазақ елінің атын бүкіл әлемге жайған көрме болып табылады. Яғни Қарағанды қаласының әкімдігі осы 76 мектепке жолдама берген үшін көптен көп алғыс айтқым келеді. Себебі біздің мектеп 2 жыл бойы қатарынан қала мектептерінің алдында келеді. Сондықтан біздің жыл бойғы еңбегімізді бағалап берген үшін рахмет айтқым келеді. Нөмір 76 орта мектеп өткен оқу жылының қорытындысы бойынша шаһарымыздағы үздік білім беру мекемелерінің қатарында. Сол себепті де қалалық әкімдікпен білім бөлімі оқу үлгерімі үздік, ғылымға қызығушылығы жоғары оқушыларды тегін жолдамамен марапаттауды жөн санаған. Сонымен қатар көп балалы және аз қамтылған отбасының балалары да Астанаға барып, Экспо көрмесін ақысыз көру мүмкіндігіне ие болып отыр. Оқушыларымыз әртүрлі ғылыми жобалардың, пәндік олимпиаданың жеңімпаздары, спорттық жетістіктері бар, әртүрлі өнерден жетістіктері бар балалар таңдап алынған. Балаларымыз тек қана бұл көрмені тамашалап қана қайтпайды. Сонымен бірге өздеріне бұл болашақтың бейнесі, яғни біздің келешектегі дамуымыз, Қазақстанның дамуын қандай бағытта көретінін біліп келетін болады. Сондықтан өздерінің білімдік қорларын әрі қарай молайтты деген сенімдемін. Жыл басында қалалық әкімдіктің бастамасымен Қазақмыс компаниясы мектеп оқушыларына тегін жолдама сыйға тартқан болатын. Корпорацияның қолдауымен қаламыздың 250 оқушысы тамыз айында халықаралық көрмеге баратын болады. Сондай-ақ демеуші тарапы балаларды тасымалдау мен тамақтандыру мәселесінде толық өз мойнына алып отыр. Алмас Мұсабеков, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қалмақтың басқыншы әскеріне 1926 жылы алғаш рет 300-дің басы қосылып Бұланты өзенінің бойында тойтарыс берген. Бұл оқиға тарихта Бұланты шайқасы деген атпен қалды. Ұлытау өңіріндегі Бұланты, Білеуті өзендері аралығындағы шайқастан кейін қазақ ұлт болып ұйысып жоңғарларды елімізден қуып шықты. Шайқас болған жер бүгінде Қазақстанның киелі мекені болып саналады. Бұланты мен Білеуті өзендерінің аралығындағы шайқаста Төле Әйтеке Қазыбек билердің келісімімен әскерді Әбілқайыр басқарып, қанжығалы қарт Бөгенбай туыстаған. Бұл соғысқа қазақ жағынан 40 мыңдай, қалмақ жағынан 70 мыңдай әскер қатысты деген болжам бар. Осына орыста үлкен шығынмен қалмақтар ойсырай жеңілген. Бұланты шайқасындағы батырлардың жеңісі арқылы қазақ халқы құрып кетуден аман қалды. Себебі елімізге баса көктеп енген жоңғарлар Еділ бойында қалмақтармен қосылғанда орасан әскери күшке айналатын еді дейді тарихшылар. Тауға 300-дің руларына түгел жаушы жіберіп, қол жинап, қазақтың көк байрағын Ұлытаудың бойына тігіп, осы жерде бас аяғы бірігіп, қалың жоңғар әскеріне, жоңғар феодалдарының басқыншылық әрекетіне тойтарыс берген.
Тарихшыларын пікірінше, жекпе-жекпен басталған соғыста Қаракерей Қабанбай, Шақшар Жәнібектер қалмақтың батырларын жеңіп, қазақ қолының рухын көтереді. Ал жауқашты батыр бастаған жасақ 300-дей ұшқыр жылқыны дұшпанның зеңбіректерінің үстінен айда өтіп, отты қаруды істен шығарған. Майдан даласында қайран төгілген деген төбеде жау жасағы көп қырылғандықтан ол биік бүгінде қалмақ қырылған аталып кеткен. Ал 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығы аясында қалмақ қырылған жотасына стелла орнатылды. Буланты. Осынау Буланты шайқасы қазақ елінің болашағына үлкен бетбұрыс жасады. Елімізді ашаршылыққа ұшыратып, аяусыз қырған қалмақты қазақ батырлары осы майданда бетін қайтарды. Және бас біріктірсе қандай жауды да жеңетініне халықтың сенімі күшейді. Қазіргі таңда Буланты шайқасы мектеп оқулықтары мен жоғарғы оқу орнының тарих пәндеріне енгізілді. Қазақтың тағдырын шешкен шайқас туралы Шоқан Уәлиханов, Мұхтар Мағауин сияқты бірнеше ғалым зерттеу жұмыстарын жүргізген. Ал батырлардың ерлігі кейінгі ұрпаққа аңыз болып қалды. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық шахтер ел премьер-лигасын 23 тур аясында Шымкенттік Ордабасы командасын қабылдап жеңіске жетті. Тартысқа толы ойын 2-1 есебімен кеншілердің пайдасына шешілді. Маңызды 3 ұпайға қол жеткізген қарағандылық ұжым турнирлік кестедегі жағдайларын біршама жақсартып 7-ші орынға көтерілді. Кездесуге қос командан ойыншыларды тастүйін дайындықпен келген. Бұл ойында жеңіске жетіп маңызды ұпайды еншілеу тапсырмасын қос бапкер өз шәкірттеріне жүктеген болатын. Алғашқы қауіпті шабуылды алаң қожайындары ұйымдастырды. Сергей Хижниченко қақпаға соққы бағыттағанымен қиыс кетті. Артын ала екінші деммен шабуылды жалғастырған әріптесі Марко Станаевич та Шымкентті қақпашыдан айласын асыра алмады. Осылайша ойын алғашқы бөлігінде есеп ашылмай қарсыластар теңесеппен тарқасты. Үзілістен кейін екі команда бапкерде ойыншы алмастырған жоқ. Кездесудің 60-шы минутында ордабасылық Еркебұлан Тұңғышбаев оң жақ қапталдан команда капитанына доп шығарып берді. Азат Нұрғалиев сәтті пасты пайдасына жаратып қарағандылық команданың қақпасына гол соқты. Өз қақпаларына доп жібергеннен кейін алаң иелерінің белсенділігі артып, қарсыластың аумағында жиі қауіпті шабуылдар ұйымдастыруға көшті. Кезекті айып добын орындаған Милан Стоянович Михаил Габышевқа пас жеткізіп, өз кезегінде қарағандылық Шымкенттік ұжымның қақпасынан саңылау тапты. Есеп 1-1. Ойынның аяқталуына 10 минут қалғанда кеншілер есеп айырмасын арттыра түсті. Бұл жолы Иржи Валентинның орнына алаңға шыққан Якуба Хлебуон Юлиуса Сузокқа әуелете пас шығарды. Басымен қақпаға соққы бағыттан словакиялық легионер нәтижелі соққының авторы атанды. Кездесу соңындағы баспасөз отырысында қарағандылық шахтердің бас бапкері Саулюс Ширмиалис бүгінгі кездесуде жеңістің маңызы жоғары болғандығын айтты. Қарсыластың қарқынына қарамастан команданың барлық мүшесі қойылған тапсырманы орындап бапкердің сенімін ақтады. Үш ұпай еншілеген қарағандылық ұжым турнирлік кестедегі жағдайларын біршама жақсартып 7-ші орынға көтерілді. Қала тұрғындарының назарына 16 тамыз күні су желісі құбырларын жөндеу және ауыстыру жұмыстарына байланысты Курьянов кенті мен Майқұдық шағын ауданында ауызсу уақытша тоқтатылатынын хабарлаймыз. Сол себепті жауапты мекеме мамандары аталған елді мекендердің тұрғындарына бір күндік су қорын жинап алуға кеңес береді. Компания өкілдері уақытша туындаған келеңсіздіктер үшін тұрғындардан алдын ала кешірім сұрайды. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42046 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман болыңыздар.